Мемлекет басшысы былтыр коммуналдық қызметтер үшін тарифтерді төмендетуді міндеттеген болатын. Осы бағытта Қостанай өңірінде кешенді жұмыстар атқарылды. Жылу, жарық, су, көгілдір отын үшін біршама арзандады. Коммуналдық кәсіпорындар кіріспен шығындарды қайта қарастырды. Және де енді түбіртектегі тарифтердің қаншалықты арзандағанын көрсетіледі. Яғни тұтынушылар нақты қанша көлемде ақша үнемдегенін көре алады. Елбасы тапсырмасымен коммуналдық мекемелер шығындарды оңтайландырып, тарифтерді арзандатты. Инвестициялық бағдарламалар есебі негізінен Қостанай су кәсіпорны оның көлемін 10%-ға төмендетіп отыр. У нас же тариф, он, вы же понимаете, он формируется из таких затрат, как электроэнергия. Сумен қамту бойынша бір текше метр үшін 8,5 теңгеде белгіленді. Күрделі жөндеу жұмыстарының көлемін азайтудың негізінде тарифті төмендеттік. Құбырларды жаңартуға бастапқыда 900 миллион теңге қарастырылса, кейін бұл сома 600 миллион теңгеге дейін қысқарды. Бір айта кететін жайт, облыстық және қалалық әкімдік осы бағытта бюджеттен қаржы бөлуге дайын. Бұл сумен жабдықтау нысандарында сапалы қызметті қамтамасыз ету. Но, тем не менее, я хочу отметить, что вот областной акимат, городской акимат. Жаңа жылдан бастап, электрқуаты үшін тариф 6,5%-ға арзандады. Наурыз айында жарықтың құны тағы да төмендейтін болады. Коммуналдық қызметтің осы түрі бойынша заңды тұлғалар да ақшаларын үнемдей алады. Жылу энергетикалық компаниясы да бағаны 11,5%-ға арзандатып отыр. Тарифы на коммунальные услуги, в частности, КТЭК, услуги по теплоснабжению. Баспаналарында жеке есептеу құрылғылары бар тұтынушыларға қосылған құн салығы есебімен бір шаршы метрдің құны 4678 теңгеге тен. Есептеу аспаптары жоқтар үшін төлем көлемі 5785 теңгені құрайды. Ақпан айынан бастап коммуналдық қызмет түбіртегінде тарифтердің қаншалықты арзандағаны көрсетілетін болады. Бұл тұтынушыларға нақты қанша көлемде ақша үнемделгенін көруге мүмкіндік береді. Инара Барсақбаева, Анастасия Хвалина, Иманбек Нұрғали, Қостанай арнасы.